Аяулла анам Рахиля Нағашбайқызы 1941 жылы Қызылорда облысы Арал ауданында дүниеге келген. Сол менің әкемменен өткен ғасырдың сол 60-шы жылдары табысқан, отау құрған. Енді біз отбасында 4 қыз, менен үлкен 4 әпкем бар. Ең кенжесі мен. Осы отбасындағы ер баладан бір бала. Жалпы біздің анамыз өзінің бүкіл саналық ғұмырында отбасының берекесі үшін, өзінің жарының мерейіменен сол кісінің отбасындағы барлық құндылықтарды сақтап, қазақ отбасындағы нау ауызбіршілік пен берекені, бала тәрбиесіндегі мәселелерді өмірінің ұстаным еткені адам еді. Мен есбілгелі үй шаруасында болды. Сол анамыздың көбірек жанында болдық. Ол кісінің айрықша бір ерекшелігі, жалпы кез келген адамға аса мейірімді. Жүзінен сол мейірім төгіліп тұратын, өзі былай өте байсалды, кез келген адамға жанымау айналайын деп сөйлейтін еді. Сосын үнемі айтып отыратын тұғын бізге. Көбіне оқса өзінің менің әкемнің ата-анасын сол әңгім айтқан кезде сөздерінің арасында үнемі мысалға келтіріп отыратын тұғын. Және өзінің де әкесіменен анасының айтқан менің, яғни нағашы атам мен әжемнің айтқан сөздерін, анау кішкене бала кезіндегі оқиғаларын үнемі еске алып отыратын тұғын. Сонда енем айтатын еді, айналып кетейін, жақсы асың болмаса да жақсы сөзің таусылмасын, келген адамға жайдары сөйле, жылы сөйле деп үнемі осы сөзді жиі айтатын тұғын. Сонымен бірге енді кейін қызмет жасап жүрдік, еңбекке араластық. Сол кезде үнемі айтатын бір сөзі, қайықсыз қара суға семіресің деген. Құдайдың берген, Алланың берген несібесінен артық несібе жоқ. Маңдайыңа жазған несібе ризық болады. Одан артықты қанша ұмтылсаң да жазылған ризықтан артық несібе болмайды. Сондықтан балам әрдайым сол ортада жүр. Тым қарның тойса, жағдайың жақсарса тымастан ба. Ал егер сәл қиын жағдай болып, әртүрлі өмір болғасын түрлі жағдайларға түскен кезде жүншіп кетпе, ер азамат деген үнемі басын көтеріп жүру керек деп сол үнемі ақыл айтатын тұғын. Менің әкемнің бір мына осы медициналық училищені бітіргеннен кейін 64-ші жылы Алматыдағы мемлекеттік медицина институтына түсіп оқуға түседі. 6 жыл оқиды, одан кейін 1 жыл тағы тәжірибеден өтеді. Осы 7 жылдың аралығында анамыз маған дейінгі балдарды мен дүниеге келем дегенше 70-ші жылға дейін сол жеткізіп өзінің жұбайының жаңағы айтып отыратын тұғын анамыз. Әкелерің Алматыда оқып жүрген кезде кейде айтатын тұғын. Осы оқуды қойсам қайтеп сол орта білімді, орта арнаулы білімді медицина қызметкері болсам да отбасымды асыраймын ғой дегенде жоқ. Сол анамыздың және өзінің жаңағы алдындағы ағаларының ақылымен сол оқуын аяқтап 70-ші жылы елге ауылға оралып қайтадан еңбекке араласады. Сонда мен қазіргі күні ойлаймын. Мына институтты бітірем дегенше маған дейінгі 4 бала дүниеге келді. Сол 4 балалы қазір осы кездің уақытымен салыстырсаң бұл үлкен ерлік әйел адам үшін. Қатар сол кезде жұмыс жасап жүріп, отбасын асырау, сонымен бірге жаңағы мынау әкеміздің жоғарғы білімді маман болуына сол үлкен септігін тигізген. 85-ші жылмен әкем дүниеден өтті, 48 жасында. Сонда сол енді отбасындағы ер азаматмен ғой. Сол мені былай
жақсы ер азамат болсын деймін, үнемі менің құлағыма сіңіретін тұғын. Мына әпкелеріңнің сенің жасың кіші болғанмен, әрі ағасысың, әрі әкесіндей боласың ертең деп. Көп уақыт бола қойған жоқ. Анамыз осы 2014 жылы дүниеден өтті. Жалпы бұл кісі мынау адамзатқа тән, оның ішінде анаға тән қасиеттерді бойына терең сіңірген, біз үшін үлгі болатын тұлға болды. Мен бір ғана мысал айтайын, бізбен көрші тұрған азаматқа күнде айтатын тұғын, соңғы 25 жылдағы көршімізге айналып кетейін тезірек мына үй салшы сен деп күнде айтатын тұғын жаңа. Сол біздің анамыз қайтқаннан кейін, бір айдан кейін сол кісі өзінің үйін тұрғызды, сонда көршім айтатын тұғын. Апам күнде бізге осыны айтатын еді, тездетіп бастасайшы деп жаңа. Өзі істі бастасаң, ар жағын жаңағы өзі үйіне келіп жұмыс бітеді ғой деп күнде айтатын еді. Марқұм осы апамыз мынаны көргендей болатын еді деп жаңағы жиі айтып жатады. Сонда ол кісі барлық адамға қолынан келгенше қамқор болатын тұғын. Сосын енді біздің үйімізде мына қонақ жиі болатын. Қазірде де енді қонақтар болып тұрады, бірақ анамыз бар кезде сәлем берем деп үлкен кісі отырғаннан кейін көп кісілер жолаушы өтетін кісілер болады. Одан кейін енді мынау ағайын туыстар барлығы осы кісіге сәлем беру үшін келіп әңгімесін тыңдап кетеміз деп жаңағы ағаларымыз, жеңгелеріміз, үлкен апаларымыз, сол өзінің замандастары жиі қонақ болатын тұғын. Бір қасиеті қонақты өте жақсы көреді. Сосын мына қазақтың жыр термелері, сол әндері айтылып жатса айрықша зейін қойып тыңдайтын тұғын. Мына әсіресе осы сыр бойының жыр термелерін айтқан кезде мына теледидардан беріп жатса барлық жұмысын, ісін айналысып жатқан тірлігін тоқтатып соған мән беріп, кейде мен өзім де жаңағы анау батырлар жырының ішінен мына Қырымның қырық батыры дейді, әртүрлі жырлар бар ғой енді, солардан кейде оқып беретін тұғын. Жалпы сол күні бір уақиғаны айтып берейін. Таңертең біз ерте жұмысқа кетеміз ғой, өзі аптаның бірінші күні. Сонда үйден шығайын деп жатқан кезде мен бар, және менің қасымда үлкен баламыз жаңағы академиядан сол тәжірибеге келген тұғын өтуге. Сонан екеуміз есіктің алдына шығып бара жатқан кезімізде тоқта, тоқта балам, бері келіңдер деп екеуміз шақырды алдына. Сон алдына шақырды да мен бір батамды берейінші сендерге деп. Сон бәрімізге батасын беріп сөйтіп шығарып салды. Сон енді біздің ойымызда ешқандай бүгін анамыз дүниеден өтіп кетеді деген ой болған жоқ. Кейін ойланып қарап отсақ, бұл кісі енді сезді ма, енді өмірлік тәжірибесі бар, жалпы былай өте сезімтал кісі ғой. Сосын бізге ана сыртымыздан қарап сол балаларға батамды берейін деген ой шығар, мүмкін іштей қоштасқаны мекен деп те ойладым. Кейін сондай ой келіп жатыр. Дәл сол мезетте ешқандай біздің ойымызда еш нәрсе болған жоқ, әдеттегідей анамыздың берген батасы екен деп сөйтіп жұмысқа шығып кеткенбіз. Кез келген адам сияқты, азамат сияқты анаңды сағынасың. Бұл енді мына сенің жасыңа, басқа ерекшеліктеріңе қарамайды екен. Менің бір байқағаным, саналы түрде ол анаңның қайтып келмейтінін оқынғаннан кейін сол енді анаңды үнемі жақсы ойыменен еске алып жақсы іштей тілектер тілейсің. Енді ұрпағыменен мың жасасын деп жатады ғой халық. Жалпы анамызды еске түсіретін былай қарасақ фрагменттер өте көп. Үйде жүрген кезде оқысының тұтынған заттары бар. Жаңағы айтып отырмын ғой, кітаптары оқитын. Сол кітаптарды көрген кезде, жаңа фотоальбомдарға кейде көзін түсіп қараған кезде бір ғалым, үлкен Қазақстанға белгілі ғалымның белгілі бір сұхбатында мынадай сөз болды. Мен әкемді сағынған кезде
айнаға өзіме қарайым дейді. Енді әкесінің жасына келген ғой осы кезде. Сонда әкем саған кезде айнаға қарап, өзім көрген кезде жаңағы сол әкесін көргендей болатын болу керек деп тұжырымдадым. Сол сияқты жаңағы анамызды қатты сағынған кезде үлкен әпкелеріміз бар. Сол кісілермен жаңағы кейде кездесіп, немесе телефон арқылы сөйлесіп, сол былай қазақша айтқанда мауқыңды басып жатасың. Сондықтан енді бұл деген анаға деген сағыныш ешқашан бітпейді ғой енді. Енді еркелеткен кезде мен енді жұмыстан келейін, сырттан келген кезде кірген бойдан мамам қайда десем, сол жаңа ар жағынан ботам мынтамын деп жаңа дыбыс беріп жататындығын. Ана деген шексіз құдірет. Енді ана деген ол бұл өмірдегі барлық нәрсенің мазмұны, баяны деп айтсақ болады. Жалпы адамның азамат болуы, өмірдегі өзінің орнын табуы, ол ананың ақ сүтімен берілген сол тәрбиенің жемісі ғой. Бір азаматтың айтқан сөзі әлі есімде. Мына анасы бар адамдардың маңдайында бір от жанып тұрады дейді, шырақ жанып тұрады дейді. Енді ол шырақты дейді, ол анасы бар адамдар, дүниеде бар адамдар көрмеуі мүмкін дейді. Оны біз сияқты мына анасы дүниеден өтіп кеткен азаматтар көреді деген сөзі есімде қалыпты бір осы замандасымыздың. Сондықтан мына халықаралық әйелдер мерекесі, аналардың мерекесі жалпы, мен алдымен барлық азаматтарға осы маңдайындағы жанып тұрған шамшырақтың қадірін бағалай біліңіздер деп айтқым келеді. Тәуелсіз елдің тұғырын бекем қылып бекіте беретін азаматты тәрбиелеуде ешқандай көңілдеріне қаяу түспей, сол бақыттың нұрына шомылып жүре берсе екен деймін. Сумен тілегім.